Маскүнем әже. Кішкентай шақалақтың сонша ауырғанынан балаға түрлі уколдар салып дәрілер қабылдатып жатыр. Келіншегімнің хабарласып жылаған даусын естіп қатты көңіл күйім түсті. Ауруханада 14 күнде жатып, шығар уақытында әйелімнің әкесі қайнатам оларды шығарып үйіне алып кетті. Маған да сол дұрыс еді. Сенімді қолда. Бұл уақытта әкем менің миымды әбден жеді. Не, қатынға сөзің өтпей ме? Барам десе бар дей бересің бе? Қатындарға қатал болу керек. Қатын жолда, бала белде. Ондай қатыннан аулақ. Ешкімнен сұранбастан төркініне кетіп қалды. Айт, енді келмесін. Деп тағы ұрыс шығарды. Ашуға булығып әкеме қол көтеруге дейін барып өзімді әзер ұстадым. Бәрін Құдайдың қолына тапсырдым. Бастысы аман болса болды. Біраз уақыттан соң әйелім үйге келді. Шүкір, балам аман есен. Уақытынан бұрын туылған балам салмақ қосып, ауруынан айығып келіпті. Оған қатты қуандым. 4 айға тақап қалған балапанымның қылығы шығып, бетіне қарап сөйлесең күлетін болыпты. Өзі сондай сүйкімді. Қыс бітіп жаз шықты. Күн жылынар шақта балақайым еңбектенуге әрекет жасап кеудесін көтеріп жүр. Ал әйелімнің көбіне тірліктен қолы босамайды. Екі үйдің арасында жүрген келіншегімнің құр сүлдері қалған. Әжемнің үйіне барма десем, әжем келіп үйдің берекетін алады. Бір күндері азып тозып кеткен келіншегімнің екіншісіне аяғы ауыр екенін естідім. Бірақ соны білген күннен бастап оның бір аяғы мүлдем істен шықты. Не болғанын біле алмадық. Қатты ауырады дейді. Бірақ жаны жоқ. Баса алмайды. Тіпті ауруханаға апардық. Алайда аяғында ешқандай ауруы жоқ. Бірақ аяғын басқан сайын жаны шыға ауырсынады. Жалғасы бар.